бүгіннен бастап қор биржасында қытай юані сатылымға шықты бұл отандық компаниялардың еуро мен долларға таңылмай аспан асты елмен тікелей сауда саттық жасауға зор мүмкіндік бермек тақырыпты тілші та тарқатсын еліміздің қытаймен арадағы тауар айналымы 22 миллиард долларды құрайды 2016 жылы бұл көрсеткішті 40 миллиардқа жеткізу жоспарда бар осыған орай елімізде қытай валютасына сұраныс өсіп еліміздің қор биржалары юаньды сауда саттыққа енгізген енді отандық компаниялар үшін қытаймен есеп айырысу тиімді әрі жеңіл болады дейді мамандар само начало торгов связано с тем что появился спрос әрине сауда саттықтың басталуы сұранысқа орай жүзеге асырылып отыр валюта алаңында юань теңге жұбымен сауда саттықтың ашылуы екелі арасындағы үлкен экономикалық байланыстың пайда болғанының көрінісі импортерлар мен экспортерлар үшін екі валютамен тікелей жұмыс істеу мүмкіндігі ашылды сарапшылардың ойынша елімізде юаньға сұраныс болғанмен мәміле көлемі аса жоғары болмайды десе де сатылымның алғашқы күні бес миллион теңгеге сауда жасалды және бір юаньның құны 29 тоғыз теңгені қазақстан қор биржасының валюталық нарығын дамыту бағытында юань зор ықпал етпек демек бұл арқылы юаньның теңгеге қатысты тұрақты бағамы құрылады все ожидали когда все таки запустится қазақстан қор биржасында бұл құрал қашан ашылады деп күткендер көп болды өйткені касада белгілі бір нарық қалыптасады Иоанның орташы баға көлемі анықталады естеріңізге сала кетейік сауда саттық 2014 жылғы 24 25 қыркүйекте алматыда өткен қаржылық ынтымақтастық жөніндегі қазақстан қытай кіші комитетінің тоғызыншы отырысы шеңберінде ашылды қазіргі уақытта касседе ақш доллары еуро ресей рублі және қытай юаны бойынша сауда саттық жүргізілуде кассе қорындағы юань саудасы күн сайын таңертең сағат 1015 тен 11-ге дейін жүргізіледі әлия алмауытова Рашид якупов алматы телеарнасы